Президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев Сыр өңіріне жұмыс сапармен келді. Кеңесші ең алдымен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өңірдегі діни қызметкерлерімен жүздесіп, мемлекет басшысының жолдауынан туындаған міндеттер талқылады. Дін халық мәдениетінің рухани бөлшегі, сондықтан оның қоғамдалатын орны ерекше. Бүгінде аймақта діни ахуал тұрақты, облыс бойынша 189 мешітте 256 маман еңбек етуде. Өткен жыл аймақ басшысының қолдауымен 200 имам арнайы білім жетілдіру курсынан өткен болатын. Бұл бастама әлде жалғасын таппақ. Жиында саладағы өзекті мәселелер ашық айтылып, мамандар түйткілдің түйінін тарқатудың жолын ұсынды. Ал Мәлік Нұржанұлы ішкі және сыртқы тұрақтылықты сақтауда имамдардың үлесі айрықша екенін жеткізіп, президент жол жолдауындағы маңызды міндеттерге тоқталды. Президентіміз Қазақстан халқының жолдауында әділетті Қазақстан, заң мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм деп аталатын жолдауында қаншалықты экономикалық мәселелерді қозғаған болса да, ел президенті маңызды идеологиялық бағыттағы біздер үшін жаңағыдай негізгі қағидаттарды да тілге тиек етіп отыр. Біз жалпы әділ қоғам құру, адал қоғам құру, адал адамды тәрбиелеу, адал еңбекпен адал табысқа қол жеткізу деген қағидаттарға, ұстанымдарға қатты назар аударып мән беріп отырмыз.